Жок, негизи мындай ситуация болот да, шын менде бир ара катнаштын соңу нүктө менен битпей калса, кыздын ичинде суроолор болуп калат да. Просто Дана ойлады, Ернар экөө сол суроолордун жообун бирге издеп, түйүнүн чечип, ар карай ара катнашыбыз күчтүү жалгасып кетет деген ой Данада болду. Ал Ернарда тек гана мындай болду да, Дананын маган кандай суроолору бар экен, мен соларды тыңдап алайын, чечин одан кийин тааныштыгыбыз токтойт деп. Бул Ернарда эч кандай ой болгон жок жалгастыратын, потому что мына жерде отканда бир эмес бирнеше рет кайталат. Мен кыз баласынын намысын түшүрмөйтүн азаматтардын катарынанмын деп сыйластыгын билдирип жай гана ортага жүгүрүп кыздын намысын түшүрмөйүн деп жүгүрүп чыкты да. И осы жерде биз көрсөк болот да, мындай ситуация. Кыз баласы канча сезим биринчи билдирип турса, кадыры калмай калат да ер жигиттин алдында ше. Энди сондай ситуация болуп тур. Ернар эч кандай да багалап турган жок кой кыздын оган бүт сезим билдиргени, суроолор чечип алайык деп. Так что кыздар, Мадинаны айтсаңыз, бауыржаныбыз осындай эңме болатынын билдимши мен негизи. Бирок энди бул жерде кыз баланы да ойлодум да бир жагынан. Көрдүңөр кандай не кетип атыр? Багала алмай отур, анау сүймей отур, мынау сүймей отур. Осыган дейинде мен Данага деген көз карасым өтө жакшы болгон, өтө керемет адам. Эч кандай бир зыянчылыкка мен жасайтын болсом, сол кезде сезим болатын болсо, сол кезде мен бурунда болду го менде осындай бир үштүк сыяктуу бир нерсе болгон кезде, сол кезде ону чечер эдик биз ше. Бирок кеше сен кыз бала боло тура мен ону түшүндүм, положениясына кирдим да, осуну дүйүм журттун алдына чыгып айтуу ол деген өтө кыйын нерсе бауыржанбыз. Сол батылдыгын сыйлоо максатында мен ошол жерге отуруп келип отурдум. Ернар бауыржан мырза, Ернарга карасам энди эрекеңдер мен Мадинага сал ренжиген сыяктуу болуп атыр да. Энди сен ренжиме деп айткың келет, энди өзүң өлөң айттың го, жигиттин төрөсүн таанима деп. Энди Мадина жигиттин төрөсүн тааны деп айткың келет. Жана да агыр кенин сөзүнө кесиккин кеп отур Бауыржан мырза, Айнурда ойу бар деген сыяктуу. Иткени алдында да бир ортада чыккан кезде энди жаз маселеси деген сыяктуу болду го энди. Сол кезде айтам ба деп эм, убакыт жетпей калды. Энди бир жаз маселесинде турган эчтеңе жок го, бир аралар бир 2-3 ак жаз го. Айнур мен Ернардын жаз айырмашылыгы 2-3 ак жаз да. Энди бул жаз айырмашылыгы эмес, энди Ернардын Айнур мен сөйлөсүп таанысууна Айнурдун ажырашканы бир кедириксин келтире ма деген ой болуп тур. Энди Айнур ренжит деп ойлобойм негизи. Эгерде Айнур ондай болмаган кезде мүмкүн Ернар кадам жасайтын беде деген сыяктуу ой болуп тур менде. Осы жерде катышуулардын ой менен келишпейм. Биздин жигиттерге неге сендер өздериң ойларыңды айта бересиңдер? Ананы унататын сыякты, мынаны унататын сыякты деп. Ернар нагыз жигит, ал өзүнүн сезими бар ма, айта алатын жигит. И сондуктан мындай керек эмес деп ойлойм, ортага әңгіме салып. Жоқ, бауыржан, сусун, жоқ, бағанағын точкасын қоя кетейінші бауыржан мырза. Мен осы жақта 3-4 айдай менде жұптық ара қатынас болды. Бір ай таныстық, 2 айдай бір жұптық ара қатынас болды. Содан кейінде менде бір андай теплый воспоминание любой еркекте қалып қалады ол. Сен ұнатқан адамыңды кейбір қылықтарын түрәлпетін көріп қаласың. Оны жоқ деп айтпаса да көріп қалатын моменттер болады. Сәл пәл кімге ұқсайды екен ә, өзі де айтып қалады. Мен солардың жалпы әңгіме барысында айтып қалдым. Сәл пәл негізі түрәлпеті ұқсайды екен деген сияқты. Ал Айнурға, иә, ағыркеге. Ал Айнурға келетін болсақ, жалпы мен адамгершіліктен аттап өтіп осы жерде әпкелі інілі болып араласа тұра мен осындай неге опасыздыққа мен никогда бармаймын. Мен сезім айтып ол өтірік болсын рас болсын менде ол нәрсе тәрбиемде жібермейді біріншіден бауыржан мырза. Так что соның ответін точкасын қойып айтып кетейін. Мен Айнурға деген сыйластығым бір төбе, әпкелік ретінде сырлас адам ретінде мен оны қатты сыйлаймын, қатты жақсы көремін. Бауыржан мырза, Данага сұрақ қойғым келіп тұр да. Негізі примерно ертеңгі күні осындай болып кететінін білдің ғой деп ше. Не үшін бірінші болып айттың және ішіңдегі сезімдерді бір андай алай дүлей болып жүрген адам сияқты болып айттың да. И біз сол нәрсені қазір сезім деп ойлап қалып жатырмыз. Жоқ, бәрі сезім деп ойлап қалып жатыр ғой негізі кешеден бері. Тоже жазып жатыр ғой халықты, ойбай ужас, Дана Ернардан басқа жігіт құрып қалды ма, неге именно Ернар, сезімін айтпай қойсаң болмай ма деген сияқты ше. Негізі бұл жерде сезім емес, мен кеше айттым ғой, сұрақтар көп болып кетті да. Сұрақтың астында қалып қалған мен сол сұрақтарымды, жалпы мәселені шешіп алу керек болды да. Сол үшін мен кеше шығып іштей ішімдегінің бәрін шығарған болатынмын негізі. А оның бәрін андай бір үлкен қылып сезім деп айтпай қойыңыздар. Просто Ернардың өзі де мүмкін шынымен де мен қазір мысалы өкініп отырмын деп айтпай қояйын. Енді кеше айтпасам мен жүре беретін едім да, одан сайын өзімді жеп, одан сайын маған өзімді быт шыт қылып сезім жүре беретін едім да, жаман болып. Бірақ кеше айтпағанда деген сұрақтарыңызға жауап таппадыңыз иә? Жоқ, ол да бір не ғой, енді жаман нәрсе ғой негізі. Ішімде енді қалай айтсам болады,
енді айтпай жүргеннен кейін қиын екен іштей сақтап қалу бәрінші. Кеше отырып айттым. Айтқаныма қазір енді өкіндім деп айта алмаймын Бауыржан мырза. Просто мен уже қажан екінші рет болма сезім білдіріп айтып отқаным. Өз мен ішімдегіні айтып, қорықпай айтып, ұялмай айтатын ғой енді ұят пият дегенге қарамай. Бірақ соны мен қазір ойлап отырмын да, неге мен соны кеше айттым деп енді қайттан өзімді жаман түсіріп отырмын. Жаман положениеге келіп. Қараш, өзіңіз біліп тұрсыз да. Қандай қиын бұл нәрсені қыз баласы мойындап жеткізу. Және де менің сыйластығым үшін мен ортаға шықтым деп. Ақыры қыз баласы сондай бір батыл қадам жасаған екен. Бәлкім уақыт тауып барып сөйлесу керек пе еді? Бір жігіт ретінде осынша қадамды алып, не сұрақтарым бар, қай жерде ренжіттім, қай жерде қуанттым. Расымен де бұл не болды деп. Кеше бір белгі ретінде салып қойғандай болды да, қол бос, мен самокат тебуге шықтым деген сторисін көрген шығарсыз. Ернар қайдасың кездесейік деген сөз ғой негізі ол. Бәлкім сіз олай қабылдамасаңыз ол негізі намек жастардың тілімен айтқанда. Қазір өздері растап отыр. Иә, неге олай жасады? Таныстық ары қарай жоқ па? Бізде жарнама, жарнамадан кейін бірге білеміз. Төремен жарнаманың оралдық ортада Дана, Ернар кеше өкінішке орай кездесу болмаған және де сұрақтарына жауап алмаған. Ернар, сөз сізде. Неге олай болды? Бәлкім ішкі жан дүние мына жерде бір күдіктер болып жатыр Дананы. Ұнатпайтын сияқты негізі Ернарды бәрі өшкен сияқты. Мейлі жаңа ақеркеге байланысты пікірді айттыңыз. Иә, рас, өткен нәрсені бір еске салатын бір екі қылығы бар. Сол себептен сөйтіп айттым. Бірақ ол махаббат емес. Айнұр менің әпкем, достар. Жақсы сөйлесем де сөйлесіп те жүре беремін деген сияқты. Бірақ Дана ағаңыз айтпай жатса толыққанды. Және бұл кісіге тағы сұрақтар пайда болып жатыр. Неге деп? Мынандай нәрсе ғой бауырымызға. Кеше айттым, жаңа да айтып кеттім. Шынымен де өзі бірінші болып айтқан кезде маған шынымен тиіп кетті. Намысыма да тиіп кетті бір жақтан. Не тұрсаңшы деген сияқты іштегі бір екінші адам сөйлейді ғой. Не ағып отырсың, тұрып барсай, отсай деген сияқты да нәрсемен мен келіп отырдым намысын ойлап. Ернар, сөзіңіз аузында. Ақерке кешігіп қапты, ақерке кіріңіз. Аха, Ернар. Сондай нәрсе бауыржамыза. Енді бір жағынан болады да енді бауыржамыза. Көңілге қатты қарайсың. Жаңа таныстық баста оңай ғой бауыржамыза ше. Алдағы уақытта не болатынын білмейміз бір жағынан. Бәлкім кейде бір сол кезде болмай қалып жатса, мен осы қыздың көңіліне тиіп қоям ба? Маған деген сыйластығы бұрынғыдай бола ма екен деген сияқты менде тағы да бір екі-үш түрлі сұрақтар болды өзімде. Сондықтан асығыс жасамай қоям ба деген сияқты ойлармен. Кез келген жағдайда, құрметті қатысушылар, бірдей қарағанмен кез келген жағдайды бірдей қарағанмен бірдей көре алмаймыз. Әркім өз бетінше көреді. Әркім өз бетінше ой түйеді. Мысалы, сіз қазір ақтарылып айтып жатсыз да, сіз айтып жатқан кезде Дана да бір ой түйіп, микрофон алып тағы бір сөз толықтырыңыз келіп тұр. Қай сөзіне нақты толықтырыңыз келіп тұр? Жоқ, Ернардың осы шамандық адамның көңіліне қарайтыншы. Бұл жоқ деп айта білмейтін жандардың бірі. Иә, иә, сол ғой. Кеше біз сұрасып барған кезде, сол кезде кәдімгідей бәрін мен сұрап алып, сөйтіп сөйлесіп барып, мына жаққа келген кезде бір жеңілдеп келдім, болды жарайды деген сияқты айта салу керек пе таныстықты бастамайшы мысалы. Қазір соны ойлап отыр мені бір жағынан. Кеше сөйлесіп отырған кезде келіп мына жаққа жарайды онда. Не істеймін енді таныстықты бастамай құтта қою керек еді егер осындай жағдай болатын болса деп ойланып отырмын да. Кешегі өзімнің айтқаныма да өкініп отырмын Бауыржан мырза негізі. Жаман болып отырмын, өзім ұялып та отырмын бір жағынан. Бірақ егер айтпасам ол қалып қалатын еді да, ол дұрыс емес болатын еді. Дана, сіз сезім бар, мен сүйем деген сөз айтқан жоқсыз ғой? Иә, айтқан жоқпын. Ұнайды дедім жай. Ұнайды? Және менің сұрақтарым бар. Иә, сұрақтарым бар дедім. Жауап алғым келеді дедіңіз. Несін ұялып тұрсың енді? Білмеймін Бауыржан мырза, мен шаршап кеттім бір жағынан. Қыз баласы болғаннан ыңғайсызданатыныңыз бар, бірақ болды арасы. Неден шаршадыңыз? Кеше ғана сұрадым ғой мен, неге көңіл күйіңіз болмай жүр десем, ой Бауыржан аға, менде бәрі күшті деп. Андай да, бір жағынан неге шаршап жатсың деп жатсыз ғой енді. Бірінші сезім білдіріп, негізі дұрыс емес екенін білемін да, бірақ ішімдегіні үйтіп сақтап қалып жүретін адамдардың қатарынан емеспін. Не ойлап тұрмын соны айтамын.
Енді бір жағынан ойлап отырым, неден шаршадым? Себебі менің көп істерім, көп сөздерім негізі ұнататыным бағаланбайды. Даже Даниярдың өзінде де біз Данияр өз сезімді бірінші айтқанның өзінде де менің соңғы сезімдерім бағаланбай қалды да. Соған мен іштей өзімді жеймін. Значит, менің мінезімде бір нәрсе дұрыс емес па деген сияқты. Не дұрыс емес деп ойлайсыз? Жаңағы ашықпын ғой мен, сол дұрыс емес сияқты. Барлық адамды өзіммен бірдей көргеннен кейін сол мүмкін дұрыс емес па деп ойлаймын да. И көп адамға ол ұнамайды екен. Бірақ мен өзгергім келеді, бірақ бір жағынан ойлаймын да, не үшін мен біреу үшін өзгеруім керек, егер менде бәрі жақсы болса деп ойлаймын. Біреу үшін өзгеріп, және соның ығына ағылып, қаншалықты шыдап жүре аласыз, ол да сұрақ. Ал қалай бар, қалай қабылдайтын, дәл барыңызбен жақсы көретін адамды бағалау, ол да бір бақ негізі. Иә, соны көптер, менің мінезімді мүмкін көптер түсінбейтін шығар жігіттердің. Бәрі андай бір басқа қыздар дейміз ғой енді, майысатын қыздарды жақсы көреді, бүйтіп үндемейтін қыздарды жақсы көреді жүр, көп жігіт сондай ғой. Мен енді сондай болғым келеді да, бірақ мен бір жағынан ойлаймын, не үшін мен ондай болуым керек, егер мен ондай адам болмасам деп ше. Қанша өзімді жеймін да, өзгеру керек. Көп өзімнің сезімімді айтамын да енді, эмоционален адам болғаннан кейін ішімдегі сақтап тұрғым келмейді. Даниярды ұнағаннан кейін ұнады деп айттым, Ернарды ұнағаннан кейін ұнады деп өзім сезімімді жасырған жоқпын да. Сол енді содан шаршайсың Бауыржан мырза қатты негізі. Содан өзгергім де келеді бір. Жыламайын десең де жылап отырмын ғой енді мысалы. Не енді? Негізі жыламаймын деп ойлағам, ішімнен шығып жатыр бәрі. Үйдегілер менде осы үшін ұрсаған мінезім үшін мысалы. Бауырымыз андай нәрсе ғой, өмірде осындай ақ көңіл, ақ жарқын, ашық адамдар негізі ішінде андай нәрсе болады. Көп уайым болады, көп мұң болады, бірақ оны білдіртпейді да. Мен де бұрын сондай болатынмын. Данада да сондай ше. Мен сол ішінде бауыржанымызды айтып жатырмын ғой, мен ішімдегіні айтып жатырмын. Естіп жатсыңдар ма? Мен осындай нәрсе болмас үшін қыздың көңіліне тиіп кетемін бе екен? Кеше де бауыржанымызға ойлаңызшы, мен жоқ деп бізбен ештеңе шықпайды десем, ойлаңызшы қалай обидно, қалай сағынып қалуы мүмкін деген нәрсені ойлады да, барлығын өзгертіп, а біз қайттан қазір күшті-күшті болып жүреміз де бауыржанымызға ше. Тағы да бір үміт сыйлап қойып, лебі екеумізде бәрі жақсы болып кетеді деп ойлап, ертең қайттан бір-біріміз адамыз емес екеміз ғой деген өмір ғой. Өйткені бауыржанымызға біз қалағандай несі бола бермейді өмірде, сол нәрсені қабылдау керек. Мен сол үшін де, мен Дананың сол ақ кіршіксіз көңіліне мен туралы жаман ой қалыптаспаса екен, осы қыз көзіне жас алып қалмаса екен деген мендегі адал ниет бауыржанымызға. Кеше сіз ортаға шыққан кезде мен эфирді көрсеңіз 4 рет айттым, кемінде сізге деген сыйластық бар екен деп. Есіңізде ме сөз? Мен сол кезде сізді түсінгем негізі, бірақ дегенмен де қалай бар солай қабылдау керек дейсіз. Сіз бұл кісінің уәжін тыңдауға шықтыңыз ғой ақыры, сол тыңдалмай қалғаны сәл өкініп тұр ғой, түсініп тұрсыз ба Ернар? Сіз қадамыңызға шыққаныңызға, сыйлап шыққанға, көңілге қарап шыққанға, бұл бәрін оны түсініп қабылдап тұр, айтып тұр ғой жаңа. Білем, Ернар жоқ демейтін адамдардың бірі, көңіліме қарап шықты, бір оның бәрін қабылдап тұр. Бірақ айтқысы келген сөздер ауыздан шықпағанына ғана сәл қап деп тұр ғой бұл. Сол жерде бір момент болып тұр да, бәлкім айтып-айтып сізден жауап естісе, иә айттым, жауабымды алдым, ол жаны орны бөлек, жөні бөлек, менікі жөні бөлек деп қабылдар еді. Дұрыс па Дана? Иә, жаңағы айтып жатырмын ғой енді, негізі Ернардан да мысалы алдыңғы ара қатынаста Данияр да бар ғой. Көп жағдайда мен андайға көзім байланып қалады да, жақсы қарап маған, жақсы күліп, андай жақсы нәрсе айтып заботасын берсе, мен соны бір ұнату сияқты қып қабылдап қаламын да. Енді мен әкесіз өскем, өздеріңіз білесіздер ғой. Соны әкенің орнын бір басатын бір жігіт деп қала беремін да, сол дұрыс емес менде. Мен соны бір іштей өз өзіме күрес жүрген адаммын ғой негізі. Ернардан да мысалы бір жақсы жылы сөйлеп заботасын көрсетсе, бітті, мүмкін мына жігіт мені ұнататын шығар деген сияқты менде бір жаман ой қалыптасып қалады да. Соның бәріне өз өзімді кінәлаймын ғой негізі. Данияр менде сондай болған негізі. Одан кейін уақыт өткеннен кейін уже бәрі тоқтайды ғой, сонда мен жылап отырамын да. Сол кезде ойланбағаныма жынданып отырамын да мен өз өзіме. Себебі сол кездегі сезімі өтірік болған екен ғой деген сияқты. Мүмкін ол жалған болған шығар, или ол жай ғана мимолетный сезім дейді ғой, сондай ғана болған шығар деп өз өзім жеп қоятыным да бар негізі. Бірақ Ернарға сіздің
bir gram öpün жок шыр бирок. Жок, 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 Ернарга. Жок, бауырым, мен жылап аткан негизи Ернарга да эмес. Ол солай кабылдап отур да. Жок, саган жылап аткан жокмун, кош. Жок, мында да ким жаңа сатты өлөт те бир агандай реакция берип атыр да. Э, болду го, неге жылап, неге жылатып атсың деген сыяктуу нерсе. Маган обидно тийип кетти, булай сырттан көздүн караган кезде. Я, булай бойдо кимдер ичиндер катышчылар. Ернар, бауырым, сен мен дурсун бедин. Шыны менен адамчылыкка салайкчы ошол жерде курмет катышуучулар, курметтүү Бауыржан мырза. Мен айткым келип атканы, Дана ол Ернарга жылап аткан жок Бауыржан мырза. Ол ичиндеги өзүнүн ак көңүлдүлүгүнөн таяк жеп кала беретини жана де адамдарга сенип, акесинин заботасын көрмөгөндөн кийин сол балдардан сондай камкорчулукту унатуу деп кабылдап калганын жылап атыр. Ал Ернарды мен, Ернар, сен мен бауырым дурсун бедин. Наоборот, мен сенин кечээки тирликтериңди сыйлаймын, курметтеймин. Наоборот, мен сага сондай ойдо айтып атырмын. Ернар, лучше бир эт тыңда да, типа Koya salak diken çaktı şey. Prosta kazır ol ayıt oturu sağan. Neyim jok deyip şey. Al eğer de kazır ayıt valsa bul. Kazır ayıtılmay kalsa. Sonday zagatkı bop kala veretim olsa bul. Ülken kojas bop kodet de son ayıt oturum. Al men senin keşe istegen tirliklerinde söylegeninde. Men vashe erkek retinde onu ademi kabıldap durum. Prosta dananı da bu jerge. Men jılap atkan narsesi mağan şammati otırdı şın aytsam. Prosta bul ak köngül degen tayak jeyt. Odan keyin bul aytkan jok ko keşe. Men Ernardı süyem, küyem degen jok ol. Prosta aytı da bul. Мен ішімде, өзім ішімде шешілмеген нәрсе қалып кетті. Просто соны Ернардан сұрап алайыншы деді. И бұл сұрағына жауап алмағаннан кейін осындай нәрсе болып отыр бауырым. А так мен екеуіңе де еш нәрсе дей алмаймын. Просто ен екеулерің де қиналған қаламын. Вот. Дана, негізі сен жаңа айтып жатсың ғой, мүмкін мінезім дұрыс емес, мүмкін дұрыс ұстамаймын ба деп. Ондай емес. Әрбір адам өзінің бір күлкісімен, бір табиғатымен, әрбір бөлшегі бір болады ғой. Мысалы, сен жоқ болсаң біздің ортамызда келгеніне аз уақыт болса да, біз байқаймыз сен жоқ болып қалсаң, ойбай Дана жоқ қой деген сияқты. Сол мінезіңді, сондай қасиеттерің үшін жақсы көретін адам табылады. Бірақ біз Алладан алдыға шығып кете алмаймыз. Кейде мүмкін сезім болып тұрса да, кейде үндемей қалғанда дұрыс, иә, негізі. Біз андай жүре келе түсінеміз да барлығын. Кейде шалынамыз, өмір өзі үйретеді. Мүмкін келесіде сен бүйтіп бір сабыр танытып күте салған кезде өзі сені аялайтын, қолында ұстайтын жігіт кездеседі. Сен ойлама, мен мінезім дұрыс емес, болмаса мен бір жерім дұрыс емес екен деп. Керісінше, сол күлкің үшін, сондай ашықтығың үшін ғашық болатын жігіт те табылады. Бауыржан мырза, негізі бұл ситуацияда мен екеуін де дұрыс жағынан түсініп отырмын да. Негізі бұл жерде Ернар қыз баланы жылатам деп ондай ниет болған жоқ біріншіден. Біріншіден Ернарда андай түсінік болды деп ойлаймын да өз басым. Қыз бала маған айтқысы келіп тұрған нәрсені мен тыңдамасам қыз бала өз-өзін жеп қояды деген сондай болды да. Ал мына жерде Данаға айттым беле, Дана, негізі кез келген адамның басында андай нәрсе болады. Менің өмірге деген көзқарасым дұрыс па, әлде дұрыс емес па? Мен осылай дальше өмірге қарай көзқарасымды, дальше осы көзқарасымды дальше жүре берсем, ертең маңдайыма шоқпар болып тимей ма деген сияқты түсініктер қалыптасады. Бірақ бұның барлығы адамды сынақ дейді ғой енді. Адам өмірі сынақтан тұрады. Сол сынақтан аман есен өтсек, керемет дүниелер әлі алдыда, өткен айтады ғой. Бір күн түн болса, бір келесі күні жарық болады деген сияқты. Бір сынақтың артынан бір жақсылық бар деген сияқты. Өйткені неге сені қолдаушылар жақсы көреді? Дана қайда, Дана қайда деп іздейді. Сенің осы мінезіңмен, сенің ашық жарқын адамдармен күліп ара қатынасың, жаңағы күліп позитивный болғаннан кейін адамдар сені жақсы көреді. Сондықтан бұл жаңағы мінезіңнен, бұл қайраттылығынан тайма деп айтқым келеді. Иә, мен де айта кетсем болмын бауыржанымыз рұқсат болса. Анаға айтқым келеді енді, анда қыздың көз жасы деген жаман дейді ғой негізі бауыржанымыз. Елжірек бітеміз. Жыламашы бірақ сен өте жараспайды вообще саған негізі. Сен уайымдама, барлығы дұрыс болады сенде. Керек поддержка береміз. Бауыржанымыз, менің де өзім екі қарындасым бар ше. Артынан еріп келе жатқан екі қарлығашым бар. Мында енді кейбір адамдар айтып жатыр ғой маған, тиісіп сен анаған бір көз саласың, мынаған бір көз саласың деген сияқты. Мен ондай нәрседен аулақпын бауыржанымыз. Мен сол екі қарындасымды ойлаймын да, мен егер сөйтіп ойын ойнап сондай бір іс әрекет бітіп қылтың сылтың жасайтын болсам, бұл өмір кармада бауыржанымыз. Ертең жасаған нәрсе менің алдыма келетін, мен оны білем. Ол нәрсе мен никогда тәрбием жібермеген, мен бірге қылтыңдайыншы барып осыны істесем мен бір жақсы көрініп қаламау деген нәрсе менде никогда болмаған. Мен бір нәрсе істеймін ба бауыржанымыз? Мен артымда келе жатқан екі қарлығашымды, қарындасымды ойлаймын. Ертең сол менің ісімнен солар опық жеп қалмаса екен. Өйткені Құдай не істесең соны алдыңа по-любому алып келетінін мен білемін бауыржанымыз. Сондықтан да кейбір қатысушылар айтар кезде кішкене сараптап
халықта дұрыс түсінбей қалып жататын моменттер болады. Сондықтан да керек емес деп айтқым келеді. Жоқ, Бауыржан мырза енді дананда бет түсініп отырмын ба? Негізі былай қарап отсам, өзім сияқты негізі данаға қарасам, ақ көңіл не бар, ішінде барлығын айтады да. Енді бағана да енді мысалы таныстық болды, менде де жаңа мақсат не алып Мадинаға сен біріншінде не алдың, кейіннен ойыңнан айныдың деп атасың ғой. Енді былайынан қарап отырып дұрыс болды ма деп қоямын да. Бір жағынан да и данаға да айттым келеді. Дана енді сен алдында үш жігіт саған енді таласты ғой енді. Сол кезде де енді сол кезде де пікір білдірген болатын саған. Сол кезде бір Нұрсұлтан ағамыз негізі үйленуге нақты сол кісі негізі осы кісіні таңдасаң дұрыс болады деп сол кісінің бір көз жасы жібермей атыр ма дегенде ой келіп тұр. И сол жоқ, сол кісімен бір қосылып кетсең дұрыс бола ма? Нақты үйленуге дайын жігіт деп сол жігітті айта аламын негізі. Иә, Бауыржан мырза, айта кетсем бола ма? Жоқ, өйткені былайынан қарап отырсақ та дана мұңайып отқан дана да сәл күліп, мен бекірден бекір күлмейсің ғой деп қоямын да дана сен. Болды енді. Мұн жақта негізі дұрыс болды Бауыржан мырза. Осылай тоқтағаны мен 100%-ға қолдаймын. Өйткені ары қарай бауыр басу болып кететін еді да. Енді мен Ернарға сұрағым бар да, жаңа бір точкасын қоймады ғой, Ақерке жайлы сұрайын дегенім. Сенің типажыңды екен, былай хотя бір симпатияң бар екен, осы жерде мойындамайсың ба? Егер мүмкін үміткер кеп атса, ары қарай өзің жеп, үміткердің уақытын алып, ортаға түсіп деген сияқты нәрсені жасамайсың ба деген келетті? Әл точкасын қоймадың ғой сен. Жоқ, немесе досым десең, досым деп точкасын қойыпсың. Точкасын қоймадың ғой емес, точкасын қойып кеткенде едім негізі. Сәл пәл ұқсастығы бар, мен бір ұнатам, сезім бар деп деген нәрсені айтқан жоқпын мен Бауыржан мырза. Мен айта кетсем болады ма Бауыржан мырза?